Мемлекет басшысы еліміздің бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Онда Нұрсұлтан Назарбаев биыл елімізде болған маңызды оқиғаларды қорытындылап, журналистердің сұрақтарына жауап берді. Атап айтқанда, Қазақстан президенті мемлекетіміздің әлеуметтік-экономикалық дамуының негізгі нәтижелері туралы әңгімелеп, жаңғыру жөніндегі реформалар мен бағдарламаларды іске асыруды одан әрі жалғастырудың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ елбасы Қазақстанның сыртқы саясат саласындағы басты жетістіктері туралы айтып, сыртқы істер министрлігі алдында тұрған жаңа міндеттерге де тоқталды. Я давно хотел это сделать, потому что... Мен бұл шаруаны баяғда іске асыруды ойластырған едім. Себебі сыртқы істер министрлігін таза саяси ұйым деп ойлайды. Бірақ біз Ресейде, Қытайда, Америкада емеспіз. Бізде қайдағы жаһандық шаруалар болуы мүмкін. Алайда қазіргі таңда Американың елшілігі өз елінің компанияларының мүдделерін қалай алға жылжытып жатқанын көріп отырсыздар. Бір жағдай туындай қалса, бірден бізге келеді. Ал бізде ондай жоқ. Керісінше, индустрия, ауыл шаруашылығы министрлігі болсын, біз әр министрлік елшілікке кеңеші тағайындадық. Ақырында олардың не істеп жатқанын ешкім білмейді. Әр министрлік өз өкілін жіберуде. Міне, сондықтан сыртқы істер министрлігі мен сыртқы экономикалық байланыстарды реттеу мәселесі алдымызда баяғыдан тұрған еді. Елбасының айтуынша, инвестиция мен экспортқа қатысты мәселелерді сыртқы істер министрлігінің қызметкерлері реттеу керек екен. Осы экономиканы білетін адам болғандықтан, мамандығы металлург, Малайзияда елші, Еуропада консул болған, жан жақты тарапты, экономиканы жақсы білетін министр атам құлыпты тағайындадық. Яғни бұрынғы министр басқа жұмысқа ауысып жатыр. Оған байланысты Асқар Жұмағалиев, Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, Қазақстан Республикасының қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министр болды. Ол бұрын ғарыш саласында істеген, оның әскери білімі бар. Сәйкесінше, вице-премьер ретінде қорғаныс өнеркәсібі мен ғарыш саласында еңбек ететін болады. Кездесу барысында Нұрсұлтан Назарбаевқа ресми емес сұрақтар да қойылды. Сұхбаттың телевизиялық нұсқасы бүгін республикалық телеарнадан көрсетіледі.